Сәлеметсіздер ме, студенттер? Бүгінгі ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне арналған Наурыз құт береке бастауы атты тәрбие сағатымызды назарларыңызға ұсынамыз. Міне, жаңа өмірдің қайта басталатын күн есебінің басы, көктемнің көшбасшысы ұлыстың ұлы күні Наурызда келіп қалды. Наурыз қазақ халқы үшін береке бірліктің, ел жұрт ағайын туыс арасындағы татулықтың, ерен еңбектің, жаңарған тіршіліктің ұлы символы. Күттіріп келген жылбасы, бізбен бірге жырлашы, дастарханға елімнің береке ырыс сыйлашы, ата-бабам тойлаған Наурызым армысың. Наурыз мейрамының тағы бір қасиеті түркі халықтарының жалпы мұсылман қауымының туыстығын еске салып, түп тарихымызды жадымызда жаңғыртып, жердің алыс жақындығына қарамай, арадағы шекара белдеулерінде елемей, ұлыстың ұлы күнін пір тұтқан елдерде, жерлерде үлкен той думанмен аталып өтілуде. Бұл тарапта қазаққа жат еш нәрсе жоқ. Оның бауырмашылдығы, жомарттығы, дархандығы, құшағының айқара ашықтығы әлемге аян. Су жылтырап, бүрін ашқан жасталдан, уы қырап қатып қалған тастарда тіршілік Наурыздан басталған. Ел де тыныш, жер де тыныш бұл күні, көремістек қуанышпен күлкіні, табысқан жұрт таныс тауып жатады, жамалғандай жүректердің жыртығы, сап тыйылып даламыздың бораны, күн нұрлейді күмбізінен жоғары, Наурыздың 22-сі толғанда тоғысады тоғыз жолдың торабы. Наурыз айының 22-сінде күн мен түн теңереді. Адамдар бір-біріне мерекемен құттықтайды. Жеті түрлі тағамнан Наурыз көже пісіріледі. Үлкен кісілер ақ тілек айтып бата береді. Наурыз көнеден келе жатқан мейрам. Күні бүгінге дейін жер шарындағы көптеген халықтардың дәстүрлі мейрамдарына айналған. Наурыз сөзі біріншіден жаңа күн дегенді білдірсе, екіншіден аспан денелері өздерінің бастапқы нүктелеріне келіп күн мен түн теңеледі. Сондықтан жаңа жыл ретінде тойланатын думанды халықтың мейрамы үшіншіден аяты. Барлық бастама ұлы істің ырымдап халық осы күні бастаған. Сол себепті бұл күнді ұлы істің ұлы күні, яғни ұлыстың ұлы күні деп атаған. Наурыз бақыттың бастамасы, жақсылықтың жаршысы, өмірге нұр сыйлаған, сезімге гүл сыйлаған халық қастерлейтін күн. Наурыз мейрамы негізінен адамдардың көрісуінен басталған. Жігіттер төңіректегі бұлақтардың көзін ашып, бұлақ басына тал еккен. Жаңа шыққан күнге еліп сәлем берген. Ренжіскен адамдар татуласқан. Бұдан кейін халық мейрамды бастап кеткен. Мерекенің берекесі ас, бұл күнгі негізгі тамақ Наурыз көже болған. Бұл қасиетті тағам жеті түрлі дәмінен жасалынады. Соғымнан қалған ет, қойдың басы, сүт, тұз, сүзілген құрт, бидай, тары, күріш, пияз және сәбізден қазан толы Наурыз көже пісірілген. Жеті түрлі дәмінен пісірілген Наурыз көже Алланың көктегі нұрын кемелдендірген. Жеті дарияның белгісі іспеттес. Ол бастағы түсінік бойынша Наурыз көжеден дәм татқан кісі көктегі жеті даналықтың дариясында да сусындай алатын келтірген. Сол себепті Наурыз көжені үйме үйді аралап жүріп ішкен. Қарыштағы жеті дарияны қазақ елі о баста жеті қазына деп атаған болуы керек. Жеті дарияның таңбасы аспан әлемінде жеті қақ көк, төменгі әлемде жеті хат жер, ортаңғы әлемде жеті түс, саз әлемінде жеті дыбыс тағы сол сияқты. Күн мен түн теңерген сәтте Алланың нұры жер әлеміне жеткенше жеті хат көкті шарлап өтеді. Күн сәулесі жер шарының шығыс бөлігін таңғы сағат 6-да себездеп атқан кезде біздің өмірімізде бұл сәт 21-ші Наурыз түні, 22-ші Наурыздың таңғы сағат 3-ке тұспа-тұс келген. Сондықтан да қазақ халқы жаңа жылды 22-ші Наурыздың таңғы сағат 3-те қарсы алған. Ата-бабамыздың нанымы бойынша көктен жауған нұр жерге Қызыр баба кейпінде түскен. Әдетте халқымыз Қызыр бабаны саумалақ деп айтумен қарсы алған. Тарқалмасын ұлы Наурыз мейрамы, тойға ластын қазағымның тойлары, әр жыл сайын ән мен жырға бөленсін ұлыс күні ұлы отанның аймағы дей отыра. Бүгінгі Наурыз құт береке бастауы атты тәрбие сағатымызды аяқтаймыз. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет.